Кентау қаласы әкімдігінің кіші мәжіліс залында қала әкімдігі жанынан құрылған жастар істері жөніндегі кеңестің бірінші тоқсандық отырысы өтті. Отырыста қалалық жастар ресурстық орталығы мекемесінің басшысы Қанат Бекметовтің орталық тұсынан құрылған еріктілер қоғамының 2020 жылы атқарған жұмыстары мен 2021 жылға жоспарланған міндеттері туралы баяндады. Кешенді шара жоспарын бекітеміз. Осы жерде біз қазір жастар орталығының арнайы еріктілердің кеңсесін аштық, соның алдында өздеріңіз аллея бар, сол аллеяны жастар аллеясы деп жасап, сол жерге арнайы жарық шамдар орнатып, арба салу мәселесін біз іс шара жоспарына бекітіп қосқанбыз. Жекеханада жасыл кентауға соны бүгінде осы хаттамаға түсіріп тиісті тапсырма берсеңіздер, өйткені біз хатпен де бергенбіз. Екінші мәселе мынау, төрт ауылдан арнайы ауыл әкімдері қатысып отыр, волонтер клуб құрылса біздің ұсынысымыз. Әр ауыл әкімдігі жанынан өзінің төрағасын сайлап, құрамындағы еріктілердің барлығын бізге арнайы ұялы телефондары мен WhatsApp нөмірімен берсе, біз қоян қолтық жұмыс жасайтын боламыз. Сонымен қатар біз мынау қалалық ювеналды полиция тобына да тиісті тапсырма берсеңіз, біз қазіргі таңда мынау еріктілермен бірге тұрақты түрде рейдтер жұмысын ала қойып отырмыз. Өкінішке орай қазір кешкі уақытта жастар, қабілеті болмаған жастар да көп. Саябақтарда, орталықтарда жүр, соларды бірлесіп осы құқық жұрттың алдын алу бойынша, екіншіден пандемияны сақтау шаралары бойынша рейдтер шығады деген ұсыныстарымыз бар. Рахмет. Ал қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Ағнұр Байболова рухани жаңғыру Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 30 жыл аясында жастар арасында 2021 жылы патриоттық іс-шаралар мақсатында атқарылған және алдағы атқарылатын жұмыстар туралы айтып өтсе, қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Қанат Мұсабаев жастар арасында бұқаралық спортты дамыту, спорттық үйірмелер мен аула клубтарының жұмысын жандандыру мақсатында атқарылған жұмыстар туралы баяндады. Тағы да кездесу кештері, жастармен сұхбаттар, кітап көрмелері, тағы да басқа патриоттық сағаттар өткізіліп тұрады. Енді кітапханаларда жаңа айтып өткендей рухани жаңғыру бөлмесі бар бізде, арнайы жабдықталған сол бөлмеде біздің қаламызға әйгілі зиялы қауым өкілдерімен осы жастарға тәлім тәрбие беретін жаңағы өнеге көрсететін азаматтармен кездесулер, сұхбаттар өткізіп отырамыз. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнап, енді біз жылдың басынан өзі айтып өткен жоспар бекіткен болатынбыз. Сол жоспарға сәйкес ән тербеген Қазақстан, сонымен қатар мәңгілік ел Қазақстан атты әскери әндер және патриоттық әндер байқауын ұйымдастырдық. Отырыс барысында кеңес мүшелері тарапынан нақты ұсыныстар айтылып, хаттамалық тапсырмалар берілді.